Өзен суы мол өңір Алматы облысында мемлекеттік ақбұлақ бағдарламасы нәтижелі орындалып келеді. Дегенмен Алматының іргесінде орналасқан кейбір ауылдарда ауызсу мәселесі әлі де өзекті. Мысалы, Талғар ауданына қарасты Жаңарын ауылында 70 отбасы 20 жылдан бері бір су ағарға телміріп отыр. Ауызсу тапшылығын қажыған тұрғындар шағымдарын жергілікті билік өкілдеріне сан мәрте айтқан. Алайда жаңа арнаға жаңа су жүйесін салу кейінге шегеріліп келеді. Ауылдың ахуалын тілшіміз Алмас Садуақас саралап көрген еді. Хорошо тебе, пусть так. Я мне пряди нету, я ведро вот тут наберу и жило мне таскать ее. Ауыл тұрғындарының күнделікті шаруасы су тасумен басталады. Өйткені мұнда орталықтандырылған су жүйесі жоқ. Сол себепті үлкен кішісі бар. Осы жерден тіршілік нәрін қамдып алуға тырысады. Оның өзі әбден ескірген, қыста тіпті қатып қалады дейді жұрт. Қыста мына колонканы жібітеміз, потому что қатып қалады. Түске дейін су алмаймыз, түстен кейін ғана аламыз. Түсте жібітеміз, балаларды үйден жібереміз. Олар жағады, бастарына дейін күйе кеуіп су әкеледі. Бірақ Талғар ауданы обещать етіп, былтыр әйтеуір кел бөлшек бөлшек кетті әр жерді. Содан басқа да түйткілді мәселелер жеткілікті. Елді мекенде электр жарығы жиі сөнеді. Соның салдарынан бір апта бойы су ағарда тоқтаған. Оған пайдаланылатын электр қондырғысының да техникалық қауіпсіздігі мүлдем талапқа сай емес. Ойын балаларын тоқ соққан кездер болған дейді ауылдықтар. Берде су алушы балаларды қосады, бізде қосады. Берде дейсі керек болса бір атесін болу керек. Талғар аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мамандары мұнда су тартатын мұнара салу үшін ауыл Іле ауданымен іргелес орналасқандықтан құрылысқа қажетті жерді солар беру керек дегенді алға тартады. Аудан тарапынан хат жолданып, Іле ауданы әкімшілігіне қазіргі мақсатта жер мәселесі шешілді. Жер мәселесі шешілсе, жобалық сметалық құжаттар толығымен аяқталады. Іле аудандық жер қатынастары бөлімі болса, бұл ауылға ешқандай қатысы жоқ екендерін айтады. Айта жаңарына, ол біздің неге территорияға қарамыз? Ол Талғар ауданының территориясы. Бізде өйткен атақ қой беріліп тұрған жердің бәрі ол Талғарский район. А біз ол жерлерге кіре алмаймыз. Жаңарына ауылының ауыз суын шешу мәселесінде әкімшілік тарапынан жұмыстар атқарылып жатыр. Биылғы жылы жергілікті бюджеттен 15 миллион ақша бөлініп, жобалық сметалық құжаттар жасалып жатыр. Талғар ауданының әкімшілігінің айтуынша, су жүйесінің құрылыс жұмыстары 2017 жылы жоспарланған, әзірге 200-ден астам тұрғыны бар ауыл осы жылғы су ағарды пайдалануға мәжбүр. Алмас Садуақас, Ернар Сайлаубаев, 24 KZ, Алматы облысынан.